француз ривьерасында алапат су тасқыны 10 адамның өмірін жалмады. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше тағы 6 тұрғын үс-түссіз жоғалғандар санатында. Топан су салдарынан 35 мың үй жарықсыз қалған. Темір жол қатынасы да кідіріп, жүздеген адам діттеген жеріне уақытында жете алмай әлекке түсті. Бұған өңірде толассыз жауған нөсер себеп болды. Метеорологтардың айтуынша, 2 тәулікте жылдық жауын-шашын мөлшерінің 10% жауған. Апат аймаққа ел президенті Франсуа Олланд пен премьер-министр Мануэль Вальс аттанып кетті. Әрі.